Қайырлы күн, 8-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода біз 93-94 беттерді талқылайтын боламыз. Яғни 93 бетте 4-ші жаттығу prepositions дейді. In, for, on, at. Яғни осы prepositionстарды біз бос орындарға қоюымыз керек. Бірінші complete with in, for, and at дейді. On, at. Енді 5 сөйлемге осы prepositionстарды қоюымыз керек. Inді 2 рет қолдана аламыз, қалғандарын бір ғана реттен. Бірінші, at the end of the day, your health is the most important thing. Күннің соңында ең бастысы денсаулық ең маңызды нәрсе дейді. Яғни at деген prepositionды қояды екенбіз. Екінші, he is in a good mood today. Ол бүгін жақсы көңіл күйде. Үшінші, let me sleep on it and I'll tell you my decision tomorrow. Маған ойлануға уақыт бер, ертең шешімімді айтамын. Төртінші, there is no excuse for eating too many sweets. Тым көп тәтті жеуге ешқандай себеп жоқ дейді. Бесінші, fruit and vegetables are very high in vitamins. Жемістер мен көкөністер дәрумендерге өте бай дейді. Енді келесі тапсырма, 5-ші тапсырма, phrasal verbs, яғни фразалық етістіктер жайында. Read the box and complete the sentences. Яғни фразалық етістіктер деген мына жердегі боксты оқимыз. Break down дейді, to decompose, to lose control of feelings. Яғни break down, break into, break out of, break up деген prepositionдар екен. Соларды біз 4 сөйлемге қоюымыз керек. Енді бұл жерде біріншісі, the farmer's sheep broke out of the pen. Фермердің қойлары қорадан қашып шықты дейді. Келесі, your stomach breaks food down into sugar, proteins and fats. Асқазан тағамды қантқа, қуызға және майларға ыдыратады. Келесі, үшінші, the criminals broke into the cafe and stole all the money. Қылмыскерлер кафеге кіріп, барлық ақшаны ұрлап кетті дейді. Келесі, төртінші, when school breaks up, we all go on our summer holidays. Мектеп жабылғанда, немесе демалыс басталғанда, бәріміз жазғы демалысқа шығамыз дейді. Келесі, 6-ші тапсырма, listening тапсырмасы екен. Оқушылар тыңдалымды жақсылап тыңдаймыз, мұғалім берген. Және де listen to a boy called Қайрат talking about his family's eating habits, fill in the gaps. Яғни Қайрат есімді баланың өзінің отбасындағы тамақтану әдебі жайында жазған екен. Енді біріншісінде the Umar family, Умаровтар отбасы дейді. Eating habits. Members in family 4 people. Отбасындағы мүшелер 4 адам. Breakfast, яғни таңғы асқа олар orange juice, апельсин шырыны және cereal, әртүрлі кашалар, банана жейді екен, банан. Ланчқа олар hot meal, ыстық тағам, or sandwiches, немесе сэндвичтар дейді. Grapes, жүзім, apples және алма. Келесі, dinnerға beef, potatoes, carrots, broccoli. And the treats, ice cream, biscuits, no cake дейді. Осын жазып аламыз. Келесі 7-ші тапсырма, speaking and writing тапсырмалар екен. Сөйлеуге және жазуды дамытуға арналған. What do you eat or drink every day? Сен күнде не ішіп жейсің дейді. Use the phrases to tell your partner. Яғни мына сөздерді қолдансақ болады екен. Енді бұл жерде мысал ретінде мен бірнеше сөйлем жаздым. I eat a lot of fruit and vegetables every day. I drink some milk and I don't eat many sweets or chocolate. I eat some meat and fish but not too much. Мен күн сайын көп жеміс пен көкөніс жеймін. Мен сүт ішемін. Мен көп тәтті немесе шоколад жемеймін. Мен аздап ет пен балық жеймін, бірақ көп емес деп мысал ретінде жаздым оқушылар. Келесі, бұл бізде уже exercise 7 жазуды ұмытып кетіппін. Exercise 7. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8. Write an email to your English speaking friends suggesting which food to eat to improve his or her concentration and performance at school. Яғни 80-100 сөзден тұратын біз ағылшындық досымызға арнап хат жазуымыз керек. Енді бұл жерде мен
Hi, my friend, I want to give you some advice about food. Healthy food is very important for your brain. You should eat more fish, nuts, fruit, and vegetables because they help your memory and the concentration. Omega 3 is very good for your brain. Try to eat less sugar and red meat. Also, drink enough water every day. If you eat healthy food, you will feel better and study better at school. Take care дейді. Енді сәлем, яғни досымыздың атын жазсақ болады, иә. Мен саған тамақ туралы кеңес бергім келеді. Пайдалы тағам ми үшін өте маңызды. Сен балық, жаңғақ, жеміс немесе көкөністерді көбірек жеуің керек, өйткені олар есте сақтау мен зейінді жақсартады. Олар омега 3 миға өте пайдалы. Қант пен қызыл етті аз жеуге тырыс. Күн сайын жеткілікті мөлшерде су іш. Егер дұрыс тамақтансаң, өзіңді жақсы сезінесің және сабақты жақсы оқисың. Ең соңында өзіңді күт дейді, take care. Енді келесі бізде 94-ші бет оқушылар, бұл жерде 4 тапсырма бар екен. Бірінші жаттығу ordering breakfast, яғни таңғы ас туралы екен, иә. Read the first and the last exchange in the dialogue what is about. Және де бұл жерде бірінші және соңғы өзгерісті байқа дейді. What is about? Не туралы дейді. Text, listen and read to find out. Енді бұл жерде оқушылар бірінші жаттығуда қатты жазатын нәрсе жоқ, просто текст не туралы дейді. What is about? It is about ordering breakfast in a cafe. Бұл кафе ішіндегі таңғы асқа тапсырыс беру туралы екен. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Match the underlined phrases in the dialogue with the ones from the list below. Яғни бізде диалогтағы асты сызылған сөздерді, сөйлемдерді, яғни жазуымыз керек. Бұл жерде I don't want to eat a heavy meal. Мен ауыр, яғни қорытылуға ауыр тамақтарды жегім келмейді дейді. Екінші, would you like anything else? Тағы бір нәрсе қалайсыз ба дейді. Үшінші, what about a beverage? Сусынға қалай қарайсыз дейді. Do you serve breakfast? Сіздер таңғы ас бересіздер ме? Бесінші, your meal will be ready soon. Сіздің тамағыңыз жақында дайын болады дейді. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Look at the menu. Менюға қара дейді. Мына жерде отыр бізде. In pairs, act out a dialogue similar to the one in exercise 1. Яғни бірінші жаттығуға қарап орындайды екенбіз. Бұл жерде waiter дегеніміз бұл официант, даяшы, customer дегеніміз алушы. Waiter айтады, good morning, do you serve breakfast? Қайырлы таң, сіздер таңғы ас бересіздер ме дейді. Yes, we do. Береміз. Бір нәрсе қалайсыз ба? Would you like anything? I don't want to eat a heavy meal. Мен ауыр тамақ жегім келмейді. What about a beverage? Сусынға қалай қарайсыз? Yes, please. Болады. Your meal will be ready soon. Сіздің тамағыңыз жақында дайын болады деп осылай диалог құрасақ болады. Келесі төртінші жаттығу pronunciation. Бұл жерде бізде pronunciation дегеніміз бұл бізде дыбысталуы, listen and repeat. Тыңда және қайтала дейді. Яғни about, house, sound, count, яғни дыбысы. Келесі course or force. Келесі you, could, group, would. Келесі дыбысы, яғни cousin and double. Бұл жерде тыңдаймыз және де қайталаймыз тек қана. Оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Сабақ ұнаған болса, пікір жазып кетеміз. Осымен оқушылар, сау болыңдар. Goodbye.